Солтүстік Қазақстан облысында 4 жасар қыз бала өкпенің қабынуынан қайтыс болды. Қайғыдан қан жұтқан ата-анасы бұл оқиға дәрігерлердің салғырттығынан орын алды дейді. Олардың пікірінше, дер кезінде дұрыс диагноз қойылмауы және жедел жәрдем қызметінде кислород баллонындағы оттегінің таусылуы баланың бар жоғы 2 сағаттың ішінде өмірмен қош айтысуына себеп болған. Дәрігерлер болса, ауру асқынып кеткен деген ұстанымда. Лена Бондар жайдары кішкентай жүрегі кенет дейді атанасы. 5 жасқа толмаса да компьютерді еркін меңгеріп алған екен. Бірақ аяқ астынан баланың қызуы көтерілуі атанасының үрейін ұшырған. Дәрігер келіп ыстықты түсіретін дәрі екті. Таңертең тұрып жұмысқа жиналып жатқанымда қызым басын көтеріп, әке қайда кеттің, әлі ерте ғой деді. Далада әлі қараң екенін біліп тұр ғой. Ешқандай да ізі білінбеді ауырғанның. Кейін жұбайым хабарласып, жан сақтау бөліміне түскенін естігенде сенбедім. Баланың дәріден кейін қызуы басылып, қалыпты жағдайға келеді. Бірақ ертесіне баланың ернігі көріп, түсі сұрланып кеткен. Шақырған жедел жәрдемді 40 минутта күткен. Аудандық аурухана дәрігері облыстық балалар ауруханасына жолдама береді. Скорой помощи, когда мы везли. Жедел жәрдемнің ішінде оттегі таусылып қалды. Фельдшерден сұрағанда баллон бос. Ал қосымша баллон бізге берілмейді деді. Облыстық ауруханада бұл жайтқа назар аударған жоқ. Маска кигізіп, өкпесіне ауа жіберген жоқ. Бескөл мен Петропавлдың арасы бар жоғы 20 минуттық жол, бірақ облыстық аурухана дәрігерлерде шапшаңдық таныта қоймаған. Өкпе мен жүрегіне реанимация жасалды, яғни маска арқылы ауа жіберілді. Жүрекке массаж, қажетті дәрі егілді, бірақ оны құтқара алмадық. Себебі ауруханаға жеткізілген кезде ауру асқынып кеткен. Бір үйдің тұңғышы әрі жалғызы Ленаның өлімі туыстарының қабырғасын қайыстырды. Анасы аңырап қалды. Дәрігерлердің салғырттығы қаршадай ғана қыздың өліміне соқтырды. Қазір бұл факті бойынша қылмыстық іс қозғалып тексерілуде. Солтүстік Қазақстаннан Сағындық Сәбитұлы, Дмитрий Рура, Қазақстан ұлттық арнасы.